Үш айдан бері әділдік іздеп соттың табалдырғын тоздырған ағайынды Қожаниязовтардың ісіне бүгін соңғы нүкте қойылды. Ақтөбеде 5-ші маусымда болған терактіден кейін күдіктілердің қатарына кездейсоқ іліндіктеген ағайындылардың өздері сотқа келген жоқ. Ағайынды Қожаниязовтар соттың бүгінгі соңғы отырысына неліктен қатыспағандары белгісіз. Ел арасында тізімді таратты деп Ақтөбе мен Қостанай облыстық ішкі істер департаменттері мен жергілікті диапазон басылымынан ағайындылар алғашында 10 миллион теңге моральдық шығын өтеулерін сұраған болатын. Бірақ бүгін сот Қожаниязовтардың талаптарын жартылай ғана қанағаттандырды. Яғни Ақтөбе облыстық ішкі істер департаменті мен диапазон басылымдарының таратқан ақпараттары болжам бойынша ғана берілгендіктен олардың кінәлері анықталған жоқ. Ал Қостанай облыстық ішкі істер департаментіне сот Самат Қожаниязовтың пайдасына 100 000 теңге көлемінде моральдық шығын мен соттың шығынын өтеу туралы шешім шығарды. Ал өлтірілген лаңкестердің қатарына іліккен Самат Қожаниязовтың шағымы бойынша ақпаратты тарату фактісі дәлелін таппағандықтан оның талабы қараусыз қалдырылды. Қостанай облыстық ішкі істер департаментінен Самат Қожаниязовтың пайдасына 100 000 теңге көлемінде моральдық шығын өтелсін. Сонымен қатар 1061 теңге көлеміндегі мемлекеттік шығын мен сараптама қорытындысына жұмсалған 26 917 теңге төленсін. Қалған шағымдары мен талаптары қараусыз қалдырылсын.